Иә, соңғы жылдары ашылып жатқан ғылыми жаңалықтар мен инновациялық идеяларға бәріміз куә болып жүрміз. Жақында тағы бір өнертапқыш жұмысты жеңілдетудің жолын тапты. Нақтырақ айтсақ, Ақмола облысының тұрғыны Қабдолла Қасымов тракторға қажетті жаңа құрылғы ойлап шығарды. Бұл ғылыми жаңалықтың тиімділігін тілшіміз көріп келді. Бұл құрылғыны қолданғанда трактор жанармайды аз жейді. Тағы бір ерекшелігі егіс алқаптарында жұмыс дегенде тракторлардан от шашырамайды. Жаңа құрылғыны ауыл шаруашылығы техникаларының барлық түрлеріне қолдануға болады. Өнертапқыш 4 жыл бойы ізденіп, нәтижесінде авторлық жобасын мамандардың алдында қорғап шығып, патент алды. Газ болмайды, түтін болмайды. Таза істейді трактор. Мынаны общо Ресейге, Белоруссияға, сосын анау Украинаға біз техниканы сатып аламыз ғой. Осылардың бәріне осына қолданысқа шығарса деп армандаймыз. Қазақстан әлемдегі ең өнертапқыш елдердің бірі. Мәселен, соңғы 20 жыл ішінде 30 мыңға жуық ғылыми жетістік патенттелген. Біздің ғылыми потенциалымыз Жапония мен Ресейден кем түспейді дейді мамандар. Жалпы ауыл шаруашылығы саласында тың идеялар жетерлік. Оны жүзеге асыруға мемлекеттен қолдау да, қаражат та бар. Біздің ғалымдар, өнертапқыштар үнемі ауыл шаруашылығы бойынша қолдау көрсетіп отырады. Қазір іздену жұмыстары өте жақсы қолға алынған. Нәтижесінде елімізде бұл саланың әлеуеті артып келеді жыл сайын. Осындай тапқырлықтың арқасында шаруашылықтың тамырына қан жүгірмек. Жуық арада отандық шаруалар бұл механизмнің тиімділігін көріп, тиісті бағасын бере алады. Ал Қабдолла Қасымов енді тағы бір ғылыми жаңалықты ашып, Экспо 2017 көрмесіне қатыстырудың қамында жүр. Бірақ оны патент алғанға дейін құпия сақтауды жөн көріпті. Индира Бегайдар, Нұркен Тоқмұрзин, Советхан Жағиев, Қазақстан, ұлттық арнасы.